Ғұламалар айтады, егер де енді бұл жерде ғалымға да, білім алатынға да, ғалымға да тиісті бір мәселе айтып кетейін. Ғалым адамда үш сипат болатын болса, онда шәкірттің пайдасы. Бұл шәкіртке біткен үлкен бақ дейді. Ең бірінші ұстаздың сабырлығы. Сабырсыз адам ұстаз бола алмайды ағайындар. Сабырсыз адам ұстаз болатын болса да, ол нәтиже бере алмайды ағайындар. Ұстаз деген сабырлы болатын болса, сенің кейбір адамдар болды, Құран оқытқан кезде тілі келмейді, жаттай алмайды, қабілет төмен адамдар болады. Сен оларға бергің келмей қалады да, сабырың шыдай алмай қалады. Кейбір кезде сондай қателікпен өткізіп жібере бересің. Егер ұстазда сабырлық болатын болса, бұл шәкірттің пайдасы екен да. Екінші нәрсе ұстазға тиісті болған нәрсе бұл қарапайымдылық. Ұстаз тәкаппар болу керек емес. Ұстаз қашан тәкаппар болды, оның білімі шәкірттерге жұқпайды ағайындар. Ұстаз қарапайым болу керек. Ұстаз деген нәрсе шәкірттерге ашық болу керек. Шәкірттер қалаған нәрсесін ұстазынан сұрай алатын болу керек. Үшінші нәрсе шәкірттермен дұрыс мәміледе болу керек. Егер ұстаз шәкірттермен дұрыс мәміледе болатын болса, егер де ұстаз шәкірттермен қарапайым қарым-қатынаста болатын болса, шәкірттердің қателіктеріне, қабілетін төмендіктеріне сабырлық қыла алатын болса, бұл шәкіртке өте үлкен нығмет екен ағайындар. Сол үшін әрқашан да сондай ұстаздардың етегінен жабысыңыздар. Неге? Олар сіздерге пайда береді. Иншалла сіздерге ғалым қып шығарады Құдай қаласа. Енді шәкірттің бойында табылу керек бір үш қасиет бар. Егер шәкірттің бойында сол қасиет болатын болса, иншалла онда ұстазға біткен бұл нығмет ағайындар. Ең біріншісі шәкірт ақылды болу керек. Ақылды болу керек. Өкінішке орай бізде мынау бір қате түсінік бар. Мынау оқи алмайтын, зихіні төмен балдарымызды діни оқуға береміз. Медреселерге апарып тастаймыз. Осы ана жаққа апардым, оқи алмады, мына жаққа апардым, оқи алмады. Осы бір арқасы бар. Иншалла мешітке келетін болса бір молда болады, мықты молда болады. Арқасы бар деп мешітке кіріп тастап кетеміз. Жоқ, ондай емес. Шәкірт деген нәрсе ақылды болу керек. Неге? Ұстаз үшін де бұл. Егер шәкірт ақылды болатын болса, ұстаз не қылады? Сабақ беруге қиналмайды. Екінші мәселе шәкіртте керек болған әдеп болу керек. Егер шәкірт әдепті болатын болса, онда бұл ұстаздың пайдасы ағайындар. Үшінші нәрсе, егер шәкірттің түсінігі жақсы болатын болса, бұл да ұстазға не өте жеңіл болады сабақ беруіне. Сол осы Алла субханаһу ва тағаланың әрқашанда не ақылды, әдептілікті және де дұрыс кең түсінікті сұрау керек. Адам баласы Алла тағаладан бүкіл нәрсені сұрауға ақысы бар. Дүние сұрауға да ақысы бар. Бүкіл нәрсесін сұрауға ақысы бар. Бірақ адам баласы екі өмірі үшін пайда беретін нәрсені көбірек сұрау керек та. Бұл деген нәрсені білім сұрау керек. Алла тағала Құран Кәрімде үйретіп қойды бізге. Білім сұрауды үйретіп қойды. Білім сұрау керек. Иншалла біз білім арқылы екі өмірдің бақытына жетеміз ағай.